Шілде айының үшінші жексенбісі металлургтердің кәсіби мерекесі. Осыған орай бүгін елордада темір өндіру саласының өсіп өркендеуіне үлес қосып жүрген бір топ металлург марапатталды. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің бірінші вице-министрі Альберт Рау оларды арнайы құттықтап, құрметті металлург, құрметті кеші төсбелгілерін сыйға тартты. Бүгінде елдегі өнеркәсіптік өндірістің 17% құрайтын тау-кен металлургиясының кешені қарқынды дамып келеді. Мәселен, 2010 жылы өнеркәсіптің көлемі 1569,9 миллиард теңген құраса, былтыр бұл көрсеткіш 202 миллиард теңгеге артқан. Біздің салада істейтін адам жұмыс өте қиын, сондықтан бұл осы өткізіп жатқан мейрамымыз, тау-кен металлургияның профессионалдық мейрамы дейміз ғой. Бұл біздің жұмысшылардың бір жағынан, оларды моральдық жағынан болсын, оларды қолдау.